Қайырлы күн, достар! Міне, бүгін 20 желтоқсан 2023 жыл. 10 күндей қалды. Ұлттық қордан балалардың ИИН-дары арқылы, еговқа, егов арқылы балалардың ИИН-дары арқылы тіркеуді көрсетіп жіберейін. Ұлттық қордан 1 қаңтарда жеке счеттарына ақша түсетін болады. Осылай кіресіздер еговтарыңызға, сосын тексересіздер. Міне, личный кабинетке кіресіздер, тексересіздер. Мына жерде «Сведения о детях» деп тұрады. Ана мында бізде екі бала ғана тіркелген екен, келіншегімде. Соны тіркеуге алты баланы, қалғандарын ИИН-дер арқылы тіркейсіз. Міне, мына жерде «ИИН вашего ребенка добавить» деп тұрады қасында. «Добавить» қа басасыз да, әр баланың ИИН-дарын толтырасыздар. Толтырып, сосын 1 қаңтарға дейін дайын болады. Если егер де тіркей алмай жатсаңыздар немесе ЭЦП ключтарыңызды аша алмай жатсаңыздар, қазір төменде номер жазып жіберемін, сол номерға хабарласыңдар, келіншегім қосып береді бесплатно.